Минем әти бүген Казаннан кайта. Улма, ул миңа соплы калаш китерәчәк. Аннары ул миңа шитек китерә. Ир-яңа шитек. Аның саурысы синең апаңның намазлық шиге торган үрнәге кебек шәшәкле була. Аның ултаны, болгар ултаны, кырыйыннан киселгән. Ярып ук киселгән. Үзе кып-кызыл төсле. Кура җиләге төсле кызыл түгел, зияп төсле кызыл. Аның балтыры шадраланып тора, шим кара. Миңа әти кәҗүл шитек китерә. Иртәгә гаеткә мин кәҗүл шитек киеп барам, беләмсең мин Гали. Минем шитекнең былтырыннан ышы кып-кызыл итереп тар сақтыян тоткан була. Ул әнинеке кебек түгәрәкләнеп беткән булмый, тип-тигез киселгән була. Ул әкертен генә шығырдый. Солдаттан кайткан Фәхри малайының итеге шығырдаған кебек түгел. Шығырдый. Безнең әни иртәгә бәйрәм ашы пешерә. Әйдә, тизрәк чабык. Көтү тиз керсен иде дә, сыйырларны тиз табып кайтсак иде. Миңа иртәгә гаеткә киеп барырга әби шапан да тегә әле. Минем шапам җем-җем итеп тора. Әби әйтә, мондый шапанны Бохар патшасының углы гына киядер ди. Ул саранҗы ди. Ул әле ир-яңа, ир-яңа. Әби әйтә, саранҗы искерми ди. Ул әтинең ашка йөри торган шапаны иде. Аның җиңнәре миңа нәни генә була. Мулла абый миңа иртәгә шалма алып бирә. Мин гаеткә барам. Минем кәвешем әле ир-яңа. Ир-яңа. Мин аны кимәгәнгә әзрәк кибеп киткән. Әби әле аны суга салып куйды. Аннан соң әби каз майы белән майлый. Ул ир-яңа булачак. Әти миңа прәннек талып кайта. Мин сиңа да бирермен. Ә менә Миңвали малайына бирмим. Бая туп уйнатмады. Шу, кә, әйе, әнә-әнә, көтү күренә, тиз бул, шап. Син күпернең Шәмсиләр ягында тор, мин югары өч ягында. Иштәсеңме, Миңгали? Әнә-әнә, шылтыр-шылтыр тарантас шылтырағаны иштелә. Ой, ул безнең тарантас! Мәзиннәрнеке бит тимерле түгел, мулла абый әтине Казаннан алып кайта. Миңа шитек алып кайта. Йүгер, әнә сыйырлар су ишәргә төштеләр. Миңгали! Ахмадулла! Миңгали! Ахмадулла дим! Нәрсә? Ана, минем ак башлы таланы югары ышка җибәрмәгез әле. Шуның өчен иртәгә борчак беленен бирермен. Миңа синең борчак беленен кирәкми, безнең әни коймак пешерә. Ә безнең әни кыстыбы ясый, алып кайтыш инде. Җизниләр бакчасында айбагар бар, сезгә дә бирермен. Әйдә, тиз. Миңа әти яңа шитек алып кайта. Кәҗүл шитек. Әхмәдулла! Әхмәдулла! Әтиен кайтты! Әтиен кайтты! Әйдә, ку Миңгәле, ку! Әби сыйырны куып алып кайтма, каймагы шайпала ди. Минем әти кайткан, миңа кәҗүл шитек алып кайткан. Ир-яңа кәҗүл шитек! Әнә, тарантас! Әй, җаным тарантас! Кара алаша мискен тирләгән! Минем шитек авыр микән ни шул кадәрем? Әхмәдулла, улым, Әхмәдулла, сыйырларны алып кайттыңмы, балам? Кайттым, әби, кайттым. Әнә Рабига тәрәзәдә кулына нәни генә каймалы шитекләр тоткан. Әллики, кызыкый, әлләлики, кызыкый, яңа шитегем, яңа шитегем, абый, абый, яңа шитегем. Бик исем китте. Үземә дә әти яңа шитек алып кайткан, миңа мулла абзыныкы кебек кәҗүл шитек. Әллелеке қызықы, әллелеке қызықы. Әти түр башына отырған, аның янына мұлла абый. Самауыр ғайткә деп ашылған, самауыр күлә-күлә жырлай. Әни шәй осый, әби әлі нәрселер сөйлей. Әйдә оғлым, әйдә оғлым, әйдә оғ Әхмәдулла бәпкем. Әни баштан сыйпый, әби арқадан қоға. Кил, улым, кил яныма утыр. Әти мине
өз көршісінә отырды. Рабиға нәне егінә шетеклерін құшақлағанда, қолы білен сыйпап сүйе, бетіне кетірі, өбі, хейттейлі. Әтей, меңа шетек алып қайттың ма? Қайттым, оғылым, қайттым. Әнесі, Әхмадулланың саплы қалашын бер әлі. Саплы қалаш, саплы қалаш, әлеке қызықы, әлеке қызықы. Мен Рабиғаны қызықтырам. Сенің саплы қалашың да юқ. Менім шетігім бар, менім шетігім бар. Менім де шетігім бар, менім де шетігім бар. Әті, шетігім қоясың. Кәже Уәлінің келінінің оғылы қызамық шығарған екен оғылым. Ол сеңа дегенні Уразаға айтынағына үлгіртем дейді. Оннан Меңлі Сахип апаларымнан құдаларымнан ғына алдым. Молла абыға, қой әлі Фахрулла, Ахмадулла шетігін бер әлі. Зор болмаса ярар еді оғылым. Абый күлімсіреді. Мен, «Йоқ-йоқ, болмай, таман ғана болашақ. Менім нәнегіне шетігім бола, нәнегіне, әті, кәжуіл мұсың ол?» «Кәжуіл, оғылым, кәжуіл, міне шетік». Бұ шетік бүтінлей башқа. Оның ұлтаны да қып-қызыл, бетліклері балтыры да дұлқынланып тұра. Ләкен, ол не депсің, кәжі әуәлінің келенінің оғылы қызамық шығарған дей. «Яки, оғылым, яки, зор болмас ма? Зор болса, молла абыйыңа берерсің. Шетіктің ішіне тәпелерімді тағам. Оның түбіне аяғым барып жетмей. Тейде юнлерінде менің балтырларым, шалтырларым қысылып, құшақланып тұрмай. Тұр, оғылым, тұр, бисмилла, я, тұр, тұр. Мен тұрып бастым. Шетіктің қонышы бұт түбіне жетті. Аяқ башым оның түбін барып таба алмады. Мен түбіне аяқ жетмей тұрған суға шомған кібік болып кеттім. Зұррақ мұнай. Тігуші Хисамайда юқ бет шушыны кішірейтірге. Эй, халам. Онда оқайттым. Біздің Ахмадулланың тәпелері әлі нәнегіне болыр дейдім. Меңлі Сахип абыстайының құдасы. Юқ, болмас Хазірет Мәғдум Мусар әлі. Бұл елғыға ғайтке зұр болса, кішісіне шақ болыр дей. Мен шетікні әйлендіріп-әйлендіріп қорадым. Тағы киерге аяқларымны кірттім. Тағы екісі де түбіне барып жете алмады. Іш оғылым шайыңны. Әне. Саплы қалашығына ол, мен шетікке қорадым. Қораған сайын ол меңа дұшман түсті көрінәрі келді. Мәхәбәтсіз шетік, дәуке ди шетік. Рабиға, әләлеке қызықы, әләлеке қызықы, менім шапаным бар. Бар, бәпкен, бар. Менім шебар қым бар. Әменім құршақларым бар. Тейлі, малайлар құршақлар ойнеймін ей, мен қатам шатугіл. Іш оғылым шайыңны. Ертеге мұна мұлла бұйың өзіңе шалма шалып берір, шапаныңны киерсің. Шетігіні әлләмейтем оғылым, ғайетке кейіп барға мұлла бұйыңа беремсің. Оның мүскіннің ғайетке шетігі де ескі. Мен көзімді көтеріп қорадым. Шетік та қызғаныш, мұлла бұй да қызғаныш. Бәхітсіз шетік, нәне түгіл шетік. Бұ кәжіл де түгілдір әлі. Түгіл, түгіл. Мен шетіклерінің мұлла абзыға созыдым. Әти, әне, хәмәбе, хәммәсі. Мені рәхмәт, мені рәхмәт, олым. Мұлла абыйың мұна сен ашалма шалып берер. Келесі ғайетке кәжәуәлінің келінінің оғылыны қызамақтан тірілір де, сенға нәнегіне өзіңнің тәпелерін кібіккіне кішкіне шетік келер. Қазанның өзіннен ұшбу шеттік тапшырылсайды, Ғабдулла ауылында Ахмадулла Мәғдумге деп отыңа оқ язылып келер. Келер шол. Мен Ураза бәйрімінде үр яңы кәжіл шеттік кейіп ғайетке барармын. Әтей, Ураза ғайеті ерақ ма? Дерге башымны көтердім. Мұлла абы, әтей, әне бір-бірісіне қорашып, елмайшып тұралар. Меңа Хәзір де шетігім юқ. Ураза ғайтына да шетігім болмас, оннары да болмас кебік тұйылды. Тамағымны әлі нәрсе қытықлады. Бұрынға әлі не тұлды. Көзіні әлі нәрсе еушілетті. Биттен қойнарланып әлі нәрселер ағып түшті. Менім шетігім юқ. Менім кәжуіл шетігім юқ. Деп әлі кім менім ішімді сықыранып қышқырана башлады. Мен тауышланып еларға тұтындым. Саплы қалашына алмадым. Шейіні ішмедім. Ақыры барып міндерге яттым.
Мені әти дә яратмый, миннән мулла абый да көлә, мені әни дә, әби дә сөймей. Шитегем юк, хәтта Рабиғаның шитеге бар, ә минем шитегем юк. Минем күз алдыма тағын шушы мәхәбәтсіз шитек килде. Мин тағын кышкырып еладым. Әни, тукта инде балам, акыллы бул. Мәгълай булса, үз шитегемне бирәм сиңа. Әни, қоймалы зәңгәр жерлікле шитек күтәріп килде. Мә, мәки, үзіңе булсын. Әби, мин сиңа үзім кәжел шитек тегем, үзім тегем. Менә, күрдә тор, үзім тегем балақайым. Иртәгә шапаныңны киярсың, шитегеңне киярсың, мәгдум булып гаеткә барырсың, иншалла. Мин күземне ачтым. Рабиға тиле ауызын ыржайтып йылап отыра. Тиле, Ғәрәфә көнендә йыларга яраймыни? Тиле, фәрештәләр тәсбих әйткәндә йыларга яраймыни? Әти ауырса нишләрсең? Мені жилтіретіп самавар янына алып киттілер. Әни шай ясады. Әти бал қашығы білен бал алып берді. Әби шапанымны кигізіп қарады. Барда таман, үр яңа шапан, түймәсін гіні тағасы бар. Ертәгімні шитікті әлгіртем. Нәни шитік мәбі? Нәни шитік оғылым. Кәжіл шитік мәбі? Кәжіл шитік оғылым. Мен саплы қалаш білен малайларына қызықтырға, ындырлар ортына сыйырлар ошатырға шықтым. Ертеге минем кәжүл нәни шитегем болашақ. Қараңғы түшіп үйге қайтқанда әби тур башында отырғанда, құлақ артларына жіп білен электрілген көзілеген кегенде, шиная қастындағы ақ май білен қырымны бірге изіп маташа. Оның янында әнінің іске шитеге, Сәрби әбінің өлік үстіннен берілген қоймасыз қызыл шитеге. Әби, нишлейсің? Бар, олым, ят. Бар, бар. Әне, Рәбиға ақылды қыз, көптен еқлай. Ертеге ғайыт бет, ғайытке тұралмасың балам. Бар, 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 ят. Әби, шитегім үлгірді ме? Юқ әлі, юқ балам. Мен аны намазымны оқығаш қына тігем. Бар, ят. Әбінің меңа шитек тігуін, кәжіл шитек тігуін көресім келсе де, ғайытке тұра алмам деп яттым. Йорғанның қырыйыннан ғына әбінің нишләгенін қорап яттым. Әби арқасы білен отырғанға нишләгені көрінмәді. Бүлмә тақтасының шәулесінде генә оның қолын бармақлары әлі нәрсе үстіннен бик қызулап йөргені, оның әлі ни ышқағаны шәйленді. Менім көз алдыма нәни генә шитек, кәзүл шитек келіп басты. Ол менеке. Кил, кил, кәзүл шитек, иртәгә ғайыт. Кәжүл шитек, иртегә ғайет. Улым, тизрәк тор, тәхәрәт ал. Әтиң китте, әнә мунла абыйың сиңа шалмашаларга көтеп тора. Тор балам, тор, тор. Бүген бит гаят. Әби, әби, шитекне бетердеңме? Бетердем, бетердем улым, мә. Кымганны ал. Тышта суык кына җил тәнне кытыклап кебек алды. Ашыга-ашыга авызга сул алганда әти кебек иттереп гыр-гыр дияргә дә оныттым. Битләрне рәтләп себереп бетермәенчә йөгереп кирдем. Мә улым, күлмәк ыштаныңны ки. Мулла абый калын гына тавыш белән: "Тизрәк Әхмәдулла, миңа барырга вакыт." Күлмәкне алай-булай киеп, кыска җиңле казакине кия-кия түргә чыктым. Анда әби шапан тоткан, мулла абый шалма тоткан. Кил утыр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я, элгәре уң кулыңны бир. Әби шапан китерде. Утыр, Ахмадулла, утыр, утыр. Мин шеш ала торган тәбәнәк урындыкка утырдым. Башыңны туры тот. Мулла абый акрын гына минем баш тирәсендә кызыл тамчылы ак шалманы сарырга тотынды. Әби әле кайдан балтыр шүпрәкләр белән шитек алып килде. Әби, шитекме? Шитек улым. Кәжүл шитекме? Кәжүл оғылым. Мин көзім білен кәжүл шитек нәзләргә тотындым.
Қарасам, қап-қара шитік тұра. Әбей, көрсет! Мұлла бұй қолын тауышпен. Башыңны барма, шалмаң бұзыла. Мен яқшы ойғыр кібік мойнымны тұры тұттым. Әбей менім ояқларға балтыр шөпірек орады. Бесмилле айтып, оң ояққа шитік кегізді. Менім көңілге рәхәт кіріп кетті. Мен тағын ояғымны, кәжіл шитікілі ояғымны қораға башымны бұрдым. Мұлла абай тағын, тек тұр, дейді. Міне әбей екінші сында кегізді. Шалма да шалынып бітті. Е, тұр Ахмадулла. Тұрдым. Ояқтағы шитік қап қора болып, жим-жим етіп тұра. Шапан, ем яшіл. Шалма, шүп шуар. Әбей. Мені нинде зор шәкірт болды біздің Ахмадулла, деп арқамнан қақты. Әне келіп, Ислімай сүртіне тұрған мұла абзайға, Ахмадуллаға да «Хуш бұй сүртәлі мұла абзай», дегеш, мұла абай Ислімай шашасының тыққышы білен менің бұрын түбінен бір сызып ұзды. Бұрынға әте есі кірді. Мұла абай «Е, тез бол», деп қызолағаш, мен әлі шапаныма, әлі шетегіме қорап үй алдымна шықтым. Онда менім әлі үр яңа, әбей кешегіне қозмайы білен мойлаған кәуішім кешкіне болғанға, мен әбейнің яшыл башмағыңына кейіп кеттім. Мәшет йұртына әлі не қадар халық жиылған. Мұлла абай барып жетіп тамақ қырғашта барды тұрып юл берді. Ол алға кетті. Мен де малайлардан ұзып, оларының алдындағы сафқа отырдым. Мен мұлла малайы. Менім шалмам, шапаным, шитігім бар. Ертең намазын оқыдық. Әти уағыз сөйлерге тұтынды. Мәзин абзай, сафланығыз, деп кішілерінің ояқларына тейбіп ерді. Әтеге мұла абайға бүтін кіші, бірсі арты бірсі барып, оқша беріп келділер. Менім арттағы малайлар қызығып қорап тұралар. «Ә, шолай ма, тас шайтан, мені шалқан бермәген едің? Ә, олай ма? Менім шапаным бар, менім шейтегім бар, кәжіл шейтегім бар», деп іштенгіне ойладым. Мен қолым білен шейтегімді тұтып қорадым, еп емшақ. Май кебек. Мене қияш шықты. Мәшет ертті тересіне кейінген безенген қызлар, хатынлар, малайлар толды. Барысы да мина қарай. Әне, Ахмадулла. Әне, көресің ме? Ахмадулланы көресің ме? Әне, оның шапаны ем яшіл. Алла-алла, субханалла. Әне, оның шалмасы шүпшуар, дилер. Тоқтағыз әлі, ғайт намазына тұрық. Оның кәжіл шетегінде көрірбіз. Міне Мәзин абзай әлі нәрселер сөйледі. Міне зор тауыш білен әти. «Аллаху әкбар!» дейді. Хәммә кіші қолын көтерді. Түшірді. Мен де көтеріп түшірдім. Арттан теге тос, оның артынан тағы әлі әкім бірем-бірем күлерге тұтындылар. «Ахмадулла әнесінің шитігін киген! Ахмадулла әнесінің шитігін киген!» Малайлар пырхылдады. Әнесін шейтігін кейген, е, көрігіз енді, әнесін шейтігін кейген. Мен сыр білдірмәске тұрыштым. Әте қышқырып әлхам ұқырға тұтынды. Малайлар хаман әнесінің шейтігін кейген деген тұқмалаудан тұқтамадылар. Ә, тоас күнлейсің мі? Кәжіл шейтіктен күлмейсің мі? Деп ойладым. Міне рүкуққа кеттік. Не көзім білен көрем? Менім шейтігімнің бетлігі бүтінлей. Қып-қызыл! Балтырының қой бір жерінде қоп-қора нәрсе ялтырап тұрса да, қой жерлерінде қызылланып оқ кеткен. Ол ола құла. Рұқықта малайлар Субхана Раббиль Азим ұрынна әнесі шейтігін киген, әнесін шейтігін киген дейлер. Түгіл, олай бұлайғына қызарған, менім шапаным да бар, шапаным ем яшыл деп қышқырасым келе. Міне тағын тұрдық. Малайлар парық-парық күлелер. Ахмадулланың шапанына қарым яғылған. Қап-қара қарым. Әнесінің шитігін киген әлі. Уф, қора-қора-қора. Әтесінің шапанын қырымлатқан. Тағын рүкуққа тұрдық. Не көзім білен көрем. Шапанының алғы шабулары дегетке боялған кебі қап-қора болған. Әттәхиятта малайлар
Әнисінің шейтігін киген, әнисінің шейтігін киген, әнисінің шейтігін киген, қатымша, қатымша, деп оқыдылар. Әти сәлем берді, Аллаху әкбар дейді. Бүтін халық секіріп тұрды. Мені малайлар шырмап алды. Хәммәсі аузын жейген, хәммәсі күле, әнисінің қызыл шейтігін киген. Мен хаваланып қына, тас шайтан, айбағар қарағы, деп кеттім. Барып башмақларымны кидім. Малайлар тағын гүш иттіріп көлділер. Әбейсінің башмағын киген, Әхмадулла әбейсінің башмағын киген. Қарасам, шында әбейнің башмағы. Әнінің сәрбе әбей үстінен киген қызыл шитеге. Оның ішінен балтыр шүпірегінің ұшлары көрініп тұра. Яшыл шапаның бір жері ем яшыл, бір жері қоп қара болып құрымлы майға боялған. Бір малай түртіп жіберді. Екіншілері күліп қойдылар. Тағы бірсі түртті. Менің бір башмағым ояқтан шықты. Оны кие алмағанға қолыма алдым. Бірсі шалманың құйрығынан тұтты. Ол су тіліп кетті. Малайлар тағын күле. Әнисін шиттігін киген, әнисінің шиттігін киген, дегенні күйлерге кіріштілер. Мен қызу-қызу атларға тұрыштым. Бірсі шабуымнан тұтты, мен оның қолын тішледім. Бірсі сүтіре башлаған шалманың үшін алып кетті. Мен оны қоя башлағаш, екінші башмағым түшті. Қопқа түбінде жеткенде әбіні, «Ох, ұятсызлар! Қоя құлағыңны кесем!» деген тауышын ішіттім. Әменім көзіме ешлер тұлды. Омарта құртыннан қошқан кіші кебек қапқадан отылып кірдім. Урамнан гүж етіп малайларын күлілері, әнесінің шитігін киген деген тақмақлары мені ұзатты. Хош бой, есті сумса, пәрәмәш дәмі шыққан үй қоршы алды. Әбенің, «Бәйрем мүбірік болсын, оғылым!» деп арқамнан қағуына, мен ақырып, еллап шебердім.